Пакистанның әскери әуе күштерінің шабуылы кезінде Хайбер аймағындағы 35 содырдың көзі жойылды. Олардың барлығы Техрик, Талибан және Лашкари Ислам топтарының мүшелері. Сонымен қатар арнайы операция барысында ланкестердің 11 базасы да жермен жексен етілді. Жергілікті биліктің хабарлауынша аталмыш операция Исламабад, Чарсада және Чамат қалаларындағы соңғы ланкестік әрекеттерді ұйымдастырған содырларға қарсы бағытталған.